Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз биыл Қазақтың рухани Гиппократы Абайдың 175 жылдығына байланысты Қадири халімізше мына Абайдың 45 қақылиясын талдауды өзімізге мақсұт қылып алған болатынбыз. Енді жылыстай біз ақырын үшінші қара сөзге де келіп қалған жайымыз бар. Мен бүгін бұл қара сөзді екі адам болып талдауды мақсат қылып отырмын. Қасымдағы азамат сол Абайдың өзі дүреген топырақтан, Абайдың өзі туған топырақтан туған, сол Абай жерінің тумасы, Қазақтың қара сөзінің қадірін білетін ақын, ең бастысы менің бауырым, әріптесім Арман Шеризат. Енді үшінші қара сөз бүгінгі біздің талдайтын тақырыбымыз. Жалпы осы үшінші қара сөздің біз өмір бойына қарап отырсақ, бұл қара сөздің көсем сөзге келетіндігін байқаймыз. Енді Абайдың барлық қара сөзінің дені тек белгілі бір ақпарат беретін ғана дүние емес. Аңдасаңыздар, Абайдың қара сөзінде адамның рухындағы дүниенің жаратылысына байланысты, Алланың антологиялық сипаттарына, болмыстарына байланысты өте ірі-ірі дүниелер бар. Жалпы менің өзім жеке субъективті пікірім, Абайдың жалпы кез келген шығарманың кульминациясы болады дейтін болсақ, шарықтау шегі болады дейтін болсақ, Абай шығармашылығының ең биігі 38-ші қара сөз деп айтар едім. Ол енді Китаби Тасдиқ деп жеке аталған. Оған да жақындап келеміз ғой енді. Бүгінгі қара сөз әрине ондай үлкен адам рухындағы дүниелерді айтпайды, бірақ адам тұлға елінің ішіндегі болып жатқан жағдаяттарды, саяси жағдаяттардың барлығын ол адамды шарпып өтеді. Оған адамның жеке деген көзқарастары болады. Ұнататын, ұнатпайтын тұстары болады. Кәдімгі Қазақтың саяси жағдай 19-ші ғасырдың халіндегі сол жағдайдың бәрін, болыстықтың мәселесіне байланысты, сайлаудың мәселесіне байланысты Абай осы үшінші қара сөзді қатқа түсірген. Енді мына мен кішкене сөйлейін, сөзіңіз сөз керегін өзіңізге беремін. Жалпы мына Қазақтың дейді бір-біріне қас күнем болмағының, бірінің тілеуін бірі тілеспейтіндігінің, қызметке таласқыш болатындығының себебі неде деген секілді бір гамлет сұрақ қояды. Жалпы енді бұл жалғыз Қазақ баласының ғана емес, адамзаттың бір ахуалындағы бар шаруа ғой енді. Сөйдей дейді, осыға бір ерекше Абай жауап береді. Жалпы біз бұны өмірімізде де байқап жүрміз. Сөйтеді де бұның жалпы осы бір менталдық жанымыздағы аурулардың генезисі қайда жатыр десеңіз, Абай, әрбір жалқау кісі қорқақ дейді, қайратсыз тартады, әрбір қайратсыз қорқақ мақтаншақ келеді, әрбір мақтаншақ қорқақ ақылсыз надан келеді, әрбір ақылсыз надан арсыз келеді, әрбір арсыз жалқаудан сұрамасақ, өзі тойымсыз, өнерсіз, ешкімге достық жоқ жандар шығады дейді. Сонда мына бір нәрсені аңғаратын себебіміз аңғаруға болады енді. Бұл жерде мына жалпы адамның бір осындай бір жаман нәрселердің өрістеп, екпіндеп, осындай бір белең алып кетуінің ең негізгі себебі қорқақтықта, сосын надандықта жатыр дейді. Қазіргі мына әреке өмірде де байқайтын болсаңыз, көбінде мына бір жағымпаздықпен күн көретін адамдар бар, жалтақойлықпен күн көретін адамдар бар. Енді әсіресе қоғамда осы бір үлкен бар мәселе ғой енді. Солардың неге солай дейтін десеңіз, солардың дені өзінің қолынан өнер келмейтін адамдар. Жатында қолынан өнер келмейтін адамдар, енді өнері жоқ болған соң не істейді енді ол? Паразиттер секілді кәдімгі адам үстінен күн көріп, сол адамды көп қоптыртып, адамды мақтап сөйтіп күн көріп жүретін адамдар болады. Жалпы біз осы біздің әсіресе біздің мемлекетіміздегі тіпті қала берді адамзаттың өміріндегі бар осындай бір келеңсіз дүниелердің барлығын қарайтын болсақ, осының ар жағында адамның өзінің сенімсіздігі, өнерінің жоқтығы, дарынның жоқтығы, білімінің жоқтығы жатыр ғой енді. Қалай болғанда да. Сондықтан Абай дәп басып осыны айтып отыр. Кез келген келеңсіздіктің ең бір бастау, қайнар бастау тумасының бәрі осы надандықтан болады дейді. Себебі шынымен де надан адам солай болады ғой. Надан адам өмір тани алмайды, өзінің мәнін тани алмайды, өзінің деңгейін тани алмайды. Не істейді енді ол адам? Ол да әйтеу кеудесінің ішінде асқазан қарын болғаннан кейін ода күн көру керек. Енді күн көрген кезде енді басқаша күн көретін өнері жоқ ол патерналистік сананың. Солай жаңа көбінде адам жағалап, адам маңайлап жүретіндігі де содан екен ғой. Абайдың да сол бұны данышпандар айтқан деп дөп түсіріп айтып отыр енді. Енді ары қарай сөз кезегі өзіңде. Жаңағы надан адамның
белгілі бір сипаттарын айтып жатсыз ғой. Иә. Осы қорқақ болатындығы, арсыз болатындығы енді әрине надан адамның бойында арғайдан тұрсын мысалы. Адамның парқына жету, болмаса жаңағы дүниені ой көзімен шолу деген нәрсе енді надан адамға жат дүние ғой. Абай атамыз енді кәдімгі адамның сатылай өзі рухани жетілу жолдарына дейін жасап береді ғой классификациясын жаңағы соның жыртқыштан бастап үлкен пайғамбарға дейінгі деңгейді парықтап. Сонда надан адамның сипатын осы ақылман, ойшыл, хәкімдік деңгейдегі адаммен надан адамның салыстыра өте көп айтады. Өйткені жаңағы ақ пен қараны салыстыру арқылы бір-бірінің қасиетін ашатындай осы белгілі бір ойшыл адам мен ойсыз адамның надан адам мен ақылман адамның, білімді адамның парқын үнемі көрсетіп отырады. Мысалы, білгенге маржан, білмеске арзан деген сөздің өзі осы бір қандай араға қашықтықта жатқандығын көрсетсе керек. Бұл жердегі жаңағы менің айтайын деген, бұл үшінші қара сөз өзі қазақтың осындай болмағының себебі не деп, бірінші себебін іздеп бастайды ғой. Осы жерге бір сөз қосарлай кетейін. Жалпы мынау қарасаң біз өмірде бір ғаламат талантты адамдар болып жүреді өзіңіз білесіз. Көп жерге бас сыймай жүреді. Өйткені олар енді принципшіл болады, өзінің орнын өзі жақсы біледі ғой. Ал қарасаңыздар бір батпандай батып, жаңағы көк бауырда жабысып жүретін адамдарды да қарасаңыз өзі былай. Мен енді елдің бәрі ондай деп отқам жоқпын. Қарасаңыз көбінде мына бас сыймай, аяқ жерге сыймай, бас сыймай жүретін адамдардың дені осы бір өмірде өз көзқарасы бар, өз автономды ойлайтын адамдар ғой көбінде байқасаңыз. Тура айтып тастайды. Ал енді көбінде ана жаңа жағымпазданып жүретін адамдардың қарасаң да осы Абайдың осы айтып отқан дүниесі кәдімгі дей көрініп тұрады шындығында. Надандығы да бар, өзіне сенбестігі де бар, сөйлесе салсаң жоқ анасы жаңа төмен мысалы сол адамдар қалай болғанда да. Соны мұны данышпандар аңғарыпты деп отыр ғой көрдіңіз бе. Енді жалпы осы үшінші қара сөздің дені сайлау, болыстық мәселесі ғой. Иә, солай ғой. Бұл жерде жаңағы мақтан туралы айтатын болсақ, бұл екі жақты дүние ғой. Мен айтар едім, мысалы егер жаңағы өзінің Абайдың өзінің қара сөзінде де бар ғой. Адам баласы белгілі бір мөлшерде өзін мақтаса екен деп, мақтан тілеп отырады дейтін жаңағы. Және өзі туралы айтса екен деп, айтпасынды ұмытып кететіні бар деп те, осы адам баласының сол жердегі, мен ойлаймын тіпті, адамның білімділігінің, ойшылдығының парқының өзі сол жерде көрінсе керек. Жаңағы өлшеніп, пішіліп, кесіліп айтылған сөзбен жалған жаңағы адамның бойына шақ келмейтін артық мақтаудың өзі адамды жаңағы деңгейін парықтап көрсетсе керек. Сондықтан бұл жерден адамның өзі жағымпаздығын болмаса мақтаушының мақтау айтып отырғанының өзінен ақ оның деңгейінің қай деңгейдегі мақтан сөз екендігін адамның рухани болмысын ажыратып көрсетіп береді ғой бұл жерде. Енді бұның бәрінің себебі не деген кезде Абай атамыз өзі айтып отыр. Бұл қазақтың жаңағы адам қазақтың төрт аяқты малдың көп болса екен дейтіні және ол өзімде ғана емес, ол баламда да көп болсын дейтін сол бір тілеудің соңында жүріп дүние мына ой дүниесін, адамдық дүниесін ұмытып кете беретіндігімізде. Әсіресе осы жаңағы дүние Абай атамыз өзі айтады ғой, мына қазақ иттікпен жүріп мал табады да, бірақ соны адамшылықпен жұмсаған қазақты көрген жоқпын дейді. Өйткені оқуға берерде жаңағы молданың арзанын іздейді деп келтіреді ғой. Сол айтпақшы, мен айтар едім, осы адамның жаңағы иттікпен жүріп мал тапса да, дүние тапса да, соны білім, ғылым жолына жұмсаудың өзіне де адамның белгілі бір ойлау парқын. Айналып келгенде бұның бәрі сол жаңа білімсіздіктен шығып отыр ғой. Иә, содан ана басына қойып отқанда сол ғой, таған қылып. Содан таратып алып кетіп отыр ғой. Ең жалпы ары қарай кетеді ғой мына жаңа сіз айтқандай, мына малға тостың мұңы жоқ малдан басқа дейді ғой. Қазақтың мына егін сауда өнер ғылымын үйренбей тек қана мал бақ болғанда малдың өзінің тудырып отқан қиындықтары жайлы айтады ғой. Өйткені мал өседі енді, жер өспейді айдан анық. Сонда жаңа кедейлене түссе, сол кедейленген адамның қыстауын тартып алса сөйтіп, иә, ары қарай малыңды кеңітсем дейді ғой, қыстау босарады дейді. Анау кедей болса екен деп іштей тілектестік қылады дейді. Өстіп енді кете береді ғой. Ол олма дейді, мына елдегі жақсы адамдардың үстіне қарыз жаудырып, бір есісау адамдардың барлығын, енді Абайдың өзінде де бұл оқиға қозғалған ғой, қайта қайта арыз түсіп Абайдың сотқа барып сот алдынан шыққандығы,
Üstüne kaçça maruz düşkün degen aydananık, onu siz bilesiz. Sonda mana men katilespesin 39-cu kara sözde deyim. Osu jağdayattardın bir kaydan tuğdu. Mısal endik biz şındığında Abaydın osu körüp oturgan koğamı Abaydın aldındağı osu endi. Jaŋı özü kandırıñın şıgarıp aytıp otkan el otur ma mine mine mana tilek bir-birinin tileğin tilemeytin sürünüp ketse eken dep otkan sol eli osunday halge kaydan tüstü. Әуелі, шынды керек, мына Абайдың алдында әптен бір сүзектен тұрғандай шынды керек, бір жүйенің кесірінен тым-тырақай шыққан сонда бір халық пайда болды. Шын айтқанда, мына Абайдың алдында қазақтың сапасы өте бір төменгі сападағы ел болатын. Оның енді мәні бар, себебі мына Абайдың өзі айтып отыр, 39-шы қара сөзді қойдым. Бұрын мына біздің бабаларымызда екі керемет қасиет болған дейді. İki kerimet kasiyet bolgan deydi. Birincisi, elbası topbası degen bolgan deydi. Sol elbası ne aytdı? Topbası ne aytdı? Soğan toqtaytın et deydi. Jaŋa manardawğa sıymasın dep aytadı qoy. Al ikincisi, namıs qoyluğı deydi qoy. Wädege berik. Wädege berik degen namıs qoyluğı. Jaŋa ata aytılıp, arvaq şaqırılsa bitti, öykpen azdın bärin keşip, sonu qamına ketip, öykpen renjitti, bärin keşetin osta iki kerimet kasiyet bolgan deydi. Al biraq Abaydın biz jazıp otqanda onu körip oturğan joq qoy. Mına jer jaqsı adamın üstünden arız aytatqan adamdardı körip oturmız. Demek bu qazaqtın özgörgön. Özgörgön qoy, son özgörgön. Son özgörgön qaldegi jupını qaldegi qazaqqa tap bolğan, sol bolmısqa tap bolğan Abay qoy bu. Jäne bir jerde bir närseni bayqayım. Abay jaŋağı bizdi otarşıldıqta orıstıñ ezgisinde osı psikologiyanın bärin sol qalıptastırdı degendi aşıq aytpasa da mına jerde saylaw degendi kelistirip otur. Sol qoy, sol qoy. Bolıs saylaw. Sol. Bolıs saylawdıñ özi sol otarşıldıq jüyeniñ qazaqqa kelgen bir osı qazaqtıñ basın biriktirmeytin jaŋağı bir-birine qarşı qoyatın, bir-birine kündöstüktiñ mağız qozdıratın ortası osı qoy. İy, iy, iy. Al jaŋağı saylaw bolğandan keyin bul jerde top qurulady, top qurulğandan keyin adamdar arasındagı kündöstük, tipti bir ağayındı adamdardıñ bir-birimen arazdığı. Endi Abay jolının özinde qarasaq da osı bolıs saylawının qalay bolğandığı, kündüdün qalay bolıs bolatın, Osmanın qalay bolıs bolatın barlığı anıq tur qoy. Anıq aytılat. Sol jerde mında jaŋagı şını kerek Abay jaŋagı sözden taratıp alıp otırmız qoy. Qazaqta birin bir keremet maqal bar qoy. Alaş дегенде аттандамаса атаңда болсын ұрып жоқ дейді. Алаш деген атқа ұран айтылғанда бұл мемлекеттің идеологиясы секілді. Алаш деген ат айтылғанда атаңда болса аттандамаса ұрып жоқ дейді. Сонда қазақ осы ұншақты, осы ұншақты бай даланы, ауқымды даланың бәрін сақтап келетін шынды керек бізге бұл салбырап түскен жер емес қой. Береке бірлік найзаның ұшы десе, найзаның ұшындай сонымен қорғады ғой ол. Шындығында береке етністің берекесі болмаса мұндай жер қайда? Біз мысалы жаусыз өскен ел емеспіз, анық қой. Сонда бағанағы Қазақтың ғана басқа сөзіне таратып отыр ғой. Осы бірақ сөзге, бірақ сөз айтылғанда, аруақ шақырылғанда сол жерге қазақ жетіп баратын топталатын ниеттеп отыр ғой. Осы мақалда соны көрсетіп тұрған айна ғой. Жаңағы алаш дегенде аттандамаса атаңда болсын ұрып жоқ дейтін. Енді шыны керек Абайдың алдында басқа қоғам тап болды ғой. Шыны керек кешек сөз тартқан адам сөзін тыңдайтын ел емес, жырауларын тыңдайтын ел емес, қан тыңдайтын ел емес, мейіт тыңдайтын ел емес, оның орнына басқа ділдегі, басқа діндегі, басқа түсініктегі адамдар келді ғой енді. Жүйе соған салып берді ғой. Бұл жерде негізгі мәселе жүйе ғой. Солай ма? Жүйе. Қателеспесе. Дұрыс айтасыз. Сол жүйені қалыптастырған психологиясы бұл жерде айқын көрініп тұр жаңағы. Адамдардың енді өзі жүйеге байланысты адамдардың мінез құлқы пайда бола бастайды ғой. Енді анау жағымнуда, жағымпаздықта жаңағы бір-біріне ит қосып айтақтағандай бір-біріне айтақтауы, жалған арыздың жаудыруы, осының бәрі қарап отсақ, адамдықта мүлде кетіріп, адамның енді сондай бір рухани құлдырайтын дүниесін көрсетеді. Мысалы, осыған бір ауыз сөзбен ісі білмес кісі білер деген сөз келтіріп отыр Абай атамыздың. Сонда қалай адам демек қолынан іс келетін емес, оның ісіне қарап парықтап емес, кісіге қарап, кісіге қарап парықтауды өзі айтып отыр. Бұл демек алдаушылықпен, жаңағы айламен жеткен болыстықтың өзіне мысалы алдаумен, арбаумен, айламен жетіп отырған кісі. Осы сіздің болыстық дегеніңізден шығады Абай. Жалпы мына Абай қара сөз жазған кезде бір басқа адам, өлең жазғанда бір басқа адам емес қой. Ол бірақ адам ғой, бір тұтас дүние ғой. Бірақ ол екі жанрда айтылып отыр ғой. Көбінде қарап отыратын болсаңыз, мен осы үшінші қара сөзді дейікші енді, осы үшінші қара сөзді. Мен ойладым, болыс болдым, мінекей бар малым шығындап тұр ғой. Соның қайтадан көсемсіз түрінде жазылған дүниесі екен деп ойладым. Сонда енді айтыңыз мысалы. Дейді ғой, болыс болдым, мінекей бар малымды шығындап,
түйеде қомақта жал қалмады елге тығындап берді ғой енді. Күштілерім сөз айтса бас изеймін шыбындап, әлсіздің сөзін салғырсып шалғамын қырындап дейді. Ал бүгінде осы халдеміз бе біз өзі? Күштілеріміз сөз айтса неге бас изеймін шыбындап, әлсіздіміз сөз айтса жаңағы шалғамын қырындап дейді. Осы халде бүгін отырмыз ба? Әлде біз өттік пе бұдан? Менімше қоғам толықтай бұл халден өтті деп айта алмаймыз. Өйткені қазақтың әрине бүгінгі 21-ші ғасырда оқып, тоқып, білім ашылған интеллектуалды қазақ, қазақ интеллигенциясы қалыптаспады деп айту ағат болар. Ал демек халықтың бірақ көп мөлшердегі пайызын интеллигенция алып отыр деп тағы да айта алмаймыз. Демек бұл жерде жаңағы интеллигенция мен тобырлық мәдениет адамдар арасындағы тартыс бұл қай қоғамда да енді көрініс тауып жатады ғой. Мен ойлаймын, сондай бір кезеңде тұрмыз ба деп. Оның бұны сұрақты қойып отырғаным Арман бауырым, мынау жалпы абай бір дүниеге қатты алаңдаған. Жалпы мынау Машынбаев деген ғалымдар осыны қарастырған, мына қазақтың тарихында түземдік элита деген элита бар. Түземдік элита деп аталады. Түземдік элита деген енді шындығында ол түземдік элитаның жалпы Абайдың бір сезгір жүрегі бір дүниені қатты аңғарған. Ол нені аңғарды дейтін болсаңыз, интернетте оқып жүр деген бір өлеңі бар. Сонда қаперіңізде болса, интернетте оқып жүр талай қазақ баласы, жаңөспірім көгерім, бейне қолдың саласы балам закон білді деп қуанар ата анасы. Ойында жоқ олардың шариғатқа шарасы. Шариғат деген тек қана дін деп түсінбейміз ғой, қазақ болмыз деп жиынтығын бір ретінде алуға болады. Сонда бұл іске кете береді ғой, бұл іске бейнабат, я семейдің қаласы, я қазақтың аласы, Салтыков пен Толстой, я тілмаш, я адвокат. Сонда бұлардың бар мақсаты жаңа Салтыков Чедринді айтып отыр ғой, Толстойды айтып отыр ғой, ондай гумандық тұрғыда емес. Жоқ, тілмаш болса, я адвокат болса. Сол мақсаты сол. Мақсаты сол, әйтеуір қазақты жықса. Айтып айтқандай қазақтың сол түземдік элита, сол элита келіп орнығып қазаққа жат бауыр суық. Осы тіп нәтижесін берді де ғой. Осы түземдік элита дегендер кезінде Ертай Ерназаровтар кешегі мысалы өзіңіз біліп отырсыз. Біраз адамдар да мысалы. Бір қатыбас біраз адамдар соны арнай тәрбиелеген болып тұр. Абайдың ұлы жүрегі, сезгір жүрегі соны сезген ғой. Қазірде бір осының симптомдары әлі бар секілді. Әрине. Мен ойлаймын, интернетте оқып жүр талай қазақ баласы деп айтып отыр ғой, бірақ мақсат бұл жердегі адамшылыққа, болмаса бір рухани кемелдікке жетсін балам деген ой емес. Мақсат жаңағы өзінің қасындағы бір қазаққа билік айтатын бір болыс болса екен деген ниеттен туып отыр ғой бұл жердегі оқыту. Сондықтан мен ойлаймын, бұл Абай енді өзі жетектеп қаншама қара қазақтың баласын апарды ғой, оқуға жетектеп апарды, өз балаларын түгел оқытты. Жаңағы Әбдірахман болсын, Тұрағұлы болсын, Мағауия болсын, қалай Абайдың ізін жалғар, ізбасарлар қалыптасты да, мысалы рухани кемелдікке бастаған. Мен ойлаймын, Абай және адам сынына, адамды танығаннан кейін жастарды апарып, жетектеп апарып, ізгілік жолында. Демек бұл жердегі мақсат деген нәрсе үлкен рөл атқарып тұр. Баланы оқытудағы біз демек мақсатын белгілеп алуымыз керек, айқындап алуымыз керек. Бүгінгі білімге де мен ойлаймын, осы Абайдың осы дүниесін біз ескеруіміз керек. Ол тіпті мақсатты оқыту деген дүние осы жеріңізден шығады ғой. Абайдың ақындығы қазақта қара сөзге дес бермеген өз алдына. Абайдың тіпті әке ретіндегі статусы биік қой. Мысалы баламды медресеге біл деп бермейді ғой. Біл нені білу керек, осы көп нәрсе, қызмет қылсын, шен алсын деп бермеді. Өзімде басқа шауып төс көрілдім, қазақты қара сөзге дес бермедім, еңбегін білерлік еш адам жоқ, түнде тыныш жүргенді теріс көрмедім. Сонда біл деп бердім, қызмет қылсын, қазақтың кәдесіне жарасын деп оқыттым дейді ғой. Абайдың жалпы мақсаты анық балаға бергендегі тәрбиесі. Ал одан кейін біздікі қалай дейді, пәленше алдап келеді, түгенше алдап келеді, анадан ас, мынадан ас, анадан сен артық емессің деп сол қас тілетіп, жау тілетіп, иә. Тіпті осының бір көрінісі анау алаш кезеңіндегі мысалы қазақтың ана ояздардың қасында, болыстардың қасында бір-бір тілмаштар жүрді ғой, генерал губернаторлардың қасында мысалы. Сол ғой, алаштың қай кезеңін қарасаңыз да өзі сол ғой. Сондағы қазақтар, өзіміздің қазақтар тілмаш болып тұрған. Аударғанын қарасаңыз тіпті кере қары, ана жер алу, ана қалай өзім болыс болсам, ананың орнын қалай тартып алсам, қазаққа бір жан ашқан тілмашты көп көре бермейміз сол жерде.
Sonda men oylayım bunun özü tipti Abaydan uzanmaya koysa Alaş Dövrünün özünde sol okugandardın pıygılının özü. Ana Şakarımnın aytıp oturganı sonduktan koy. Şın zalımga berme Kuday kılımdı dep. Şakarımnın aytatını bar koy. Demek men oylayım kılımdı. Ana Әл-Фарабидин de biz birinci tärbiyeden keyin bar bilim beruimiz kerek dep oturganının özü biz bilimdi balaga maksat türde. Абай айтқандай, адамшылық, гумандық ілімге қарай бағыттап берсек қана ол білім. Ал олай бермесек ол қаруға айналады. Ана күшік асыра бейтеттімнің көрінісі болып шыға келеді ғой. Осы жерде жаңа өзіңіз бір аялдап бір кеттіңіз ғой. Осы күнде қазақ ішінде іс білмес, ісі білмес, кісі білер деген мақал шықты. Оның мәнісі ісіңнің түзілігінен жетпессің, кісінің амалын, кісінің амалшы айлалығынан жетерсің деген сөз дейді. Bugün de olsa el aktı oldu. Biz de kedi kerek bulundu. Mesela Kazak'tan belgeli konstitüsyasının zanının özü belgeli bir şenemliktin altında belgeli bir ülken töbeden joğardan gelgen zvonokların altında telefonların altında helalsiz koy. O zanının altında işinerse zan degenimiz belgeli bir ustaplar var. Tipte katlara kaysa Kur'an kapar deyip aytalmaz. Biz bir ağın biz o zan arkalı narkı şıkadık o adamın. Adamın narkı, ümitinin narkı. Tipte bir ümittenuü, ertkeler günü ümittenuünün narkı şıgadı. Ötken zan koy, zan degen siz senip otukan belgili bir bap bap, o konstitüsiyaga jazılıp turgan men sizdin ömürüñizdin kozgalsynyñ bärin anıktap turgan, aşıktap turgan dünyeler koy. Bırak sonuñ özü äp sätte keyde tipte keybir ülken jogarıdan tüskön telefondardıñ aldında ol därmensiz. Solay koy. Tipte zanıñ belinen basa salat mısal bizde. Sonda isi bilmes, kisi biler mısal. Tokbağı mıkty bolsa kiyiz kalsa jer kenet degende kazak koy. Ал енді біз одан бері Абайдан кейін атта екі ғасыр өтсек те осы ісі білмес кісі білер дегеннен біз өте алдық па осы ахуалды? Содан толық өте алмай отырмыз. Сондықтан Абай акты болды бұл. Әрине, әрине. Сондықтан Абай маңызды. Ана қазаққа ескіргенде Абай ескіреді деп айтатыны сол ғой. Иә. Асқар Сүлейменовтің. Мен ойлаймын осы біз жаңағы Абай жылы Абай насихаттауымыз керек деп айтып жатамыз ғой. Біз осы Абайдың әрбір айтқан мінін тізіп қойып осымен күресудің жолын жолға қою керек сияқты. Тіпті баланы оқытқан кезде де мысалы Абай қандай мен әр адам өзіне сауал қою керек сияқты. Мысалы жаңағы, мысалы менің оқудағы мақсатым не, білім алудағы. Осы болмаса жаңағы дүние жинаудағы, мал жинаудағы мақсатым не? Болмаса жаңағы ұстаздық етудегі мақсатым не деген сияқты. Сондай бір мақсатын айқындап Абаймен үндескен кезде ғана барып адамның рухани кілті ашылмай ма? Сондықтан осы жерде мен ойлаймын біз Абаймен әрбір адам үндесіп осы дүниені жаппай ұлттық деңгейге көтергенде бар бұл рухани тазалана ма, рухани жаңағы дами ма, көтеріле ма деп ойлаймын. Сонда Абай осы үшінші қара сөзінде мына болыстықтың үш жылға сайланатындығы мерзімі жайлы айтады ғой. Иә. Сөйтеді де айтады мына бұл дейді бұл енді бұл бұл дұрыс болмады дейді ғой. Манамен біз асқа бара алмадық дейді. Себебі енді жеңге жақсы адамның үстінен қардай боратып арыз түсірді. Абайда ол қиястық пен қысастықтан шет қалмаған оны біліп отырсыз. Бағанада айтып өттік. Сонда мына енді дейді ғой Абай, әбден торыққан түңілген болу керек. Енді дейді бұның түкте керегі жоқ дейді. Менің осыны ойлай-ойлай келіп мен мынандай пайымға келдім, бәтуаға келдім дейді ғой. Орысша білімі бар. Сосын енді дейді бір бізден адамдар тағайындалу керек. Сосын өзінің начальнигі. Начальнигімен бірге баяни және губернаторлық өз тағайындауы тиіс дейді. Олар өздері тағайындамаса енді біз өзіміз сайлау қылып, біз өзіміз сайлау қылып, енді басқа. Қысқасы бұл біздің қолдан келетін шару емес дейді. Қысқасы бұған өзі жандармендерінің өз араласпасы, жоғары жақтың өз араласпасы бұл оңайын деп тұрған шару емес дегенге келтіріп отыр ғой. Осы біздің тіпті осы жерде бір айтатыны бар. Ең құрмағанда дейді жаңағы орысша білетін адамды болыс қойсақ дейді. Сонда жаңағы болыстыққа таласқа қазақ баласы ең құрмағанда тіл үйреніп оқуға талпынатын еді ғой деген. Хакімнің сөзі өмірмен сабақтастырсақ қада жаны кіреді ғой. Осы жердегі бізде де осы сайлау мәселесінде де біршама кінәраттар бар ғой. Осының өз бәрі сайлау ғой. Әбден ел ішіндегі сайлаудың жақсы адамның сайлана алмайтындығы. Айналып келгенде бұл мәселеге біз енді өз қолымыздан келмеді бұны. Жандармендерінің өзі аралассын деп отыр ғой жаңа губернатордың дәрігерімен болмаса бұл шаруа қиын болып кетті деген нәрсені айтып отыр. Сонымен осы жерде мен сізге бір сұрақ қойғым келіп отыр. Мына бұрынғы дейді қазақта Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, Әз Дәукенің
Сол күлтөбөнүң эже жети жаргыз күлтөбөнүң баста күндө кеңести бер болсуз энди. Осуну да билүү керек дейт. Эми максат кылып отурсаң да. Казактын мурунку бул энди жаңагы Касым хандын каска жолу болсун, Есим хандын эски жолу болсун, Айтөкөнүн жети жаргыз болсун. Бул казактын өткөн жүрүп өткөн жолу го. Бул казактын өткөн кезеңдери, өткөн тарыхтары. Ал энди биз одан сабак алмай отуруп, аны мен бүгүнкү аны дамытып, ушташтырып отуруп, кана биз жаңагы толук жүйөнү калыпташтыра аламыз, толук дүйнө жасай аламыз деп отур го. Ие. Айтпаган кезде жок. Мисалы биздин өз казактын жакшы сөз бар го, ата заң дейбиз биз. Ата заң. Неге ал ата заң? Себеби сенин анау ата бабаларыңдан жалгасып келе жаткан жол менен сол жаңагы болмусуңа сай, дүйнөңө сай калыпташу керек кой дүйнө. Сондуктан мен ойлойм, бул жерде да сол жаңагы өткөндөрдүн жасаган кагыйдаттарын, чыгарган заңдарын, анын себебине де, анын сырына да сонун менен санаса отуруп, бүгүнкү заңды биз толуктандырууңуз керек, дамытууңуз керек деген максат коюп отурабыз. Дурус го, бүгүнкүнүн мааны калай болгондо бүгүнкү күн кечээ күнүн желисине таратылып турган угум го. Сондуктан кечээгинди билмей, өткөлөгүңдү билмей бүгүнгө кадам басуу кыйын деген маселени айтып өткөн жаңгы адамдардын баары, Абай айтып өткөн адамдардын баары заң саласында казактын осу өз өмүрүнүн ичиндеги сол уставтарды бүгүнкү тил менен айтканда кагыйдаттар түзгөн адамдар го, казактын өз ичиндеги сону билмек керек деп отур го. Энди Абай калай болгондо да айланып айланып кеп эң акыркы сөзү былай деп айтылат. Элден дейди, ар бир болус элден толумду үч билимдүү адам чыкса дейди го. Энди үч болус саласы онун өзү жаңгы жаманчылык ашкер этилмеген биликтүү адам болсо дегендей кылат. Эгер анын жаманчылыгы билинбей калмаса түшүп жаңгы сол неде тура берсе дейди го, кайта кайта ускан мынча маанасы жок экендигин айтып отур го. Сонда Абайдын осу токөтөр сөзүнүн түйүнү неде болсо элди башкарууду осу сөздөн угуп отурмуз. Биликтүүлүк адамдын сөзүнө токтойтун мысы бар, элдин жакшысына көз ай менен айналган адам дегендин өзүнүн негизги ишарасы элди зыял башкаруу керек дегенди айтып отур го. Элди шенеунүк башкармоо керек деп отур го. Анткени биз чындыгында осу чийкиликтин баары, ушуудун баары сол шенеунүк башкаргандан болгон чарба го. Эгер элдин жагдаятын билетин, элдин ички агысын, жагдайын билетин адам башкарганда мындай шууда чыкпас эди го. Сондуктан Абайдын осу үчүнчү кара сөзү биздин шайлоо маданиятибиздеги кечеги, жакшынын кадырын түшүнбөйтүндөгү хали э. Жаксынын нарыхына жетпейтиндеги халды, шайлоодун абдан былыккан халы, казактын мурунку өзүнүн белгилүү бир болмусунун үзүлгөндүгү, башка белгилүү бир жүйөгө көчкөндүгү, осудан чыккан үлкөн ыңгайсыз жагдаяттарды, үстүрт жагдаяттардын баардыгын ушул үчүнчү кара сөздө биз баяндап отур деп эсептейбиз. Энди бир дүйнө жана кара сөзүбүздүн башында айттык го, мына үчүнчү кара сөздө жанагы казактын кас күнөм болмагы, бир бирин тилеүүн тилешпейтиндигинин себебине деп баштадык го. Мен ойлойм, бул жерде жанагы шайлоодо сонун жанагы бир жаркын көрүнүш иретинде мисалга келтирип отур го. Жанагы болуш шайлоонун кезиндеги нагыз аны кас күнөмдүк бир биринин тилеүүн тилешпейтиндигинин жалкоолугунун себебине деп бул энди бир Абайдын өз басынан өткөргөндө жана сол коомдон көрүп отурганда окуя жанагы болуш шайлоо дүйнөсү жана сонун баарын ушташтыра келип отуруп мунун баары кайдан чыгат деп эң соңунда аны надандыктан таратып отур го. Надандыктан адамдын арсыздыгынан пайда болот деп айналып келгенде билим кажет болуп тур го. Абадай коом сабат ашылбай, ар бир адам сабаттуу болбой шайлоо маданияти да руханий дамууңуз да адамдын бир бирине жанашырлык менен гуманизмге караунун өзү сол тарбия менен жанагы багытталып максаттуу түрдө берилген билим менен гана калыпташат деген түйүнгө келе алатынбыз. Анык. Анык. Эндеше биз негизи аягына да келип калган секилдибиз. Әрине айтылатын ой көп кой. Десе де биз осы кара сөздөн, үчүнчү кара сөздөндө казактын казыркы күнгө дейин бир калмай жүргөн эң бир келеңсиз жагдаяттардын баарлыгын Абай тамырын тап басып айтып отур. Анын бири жаңагы эң билимсиздиктен таратып айтып отур го. Калай болгондо казак билимдүү болуу үчүн, өркөнөттүү болуу үчүн, маданияттуу болуу үчүн анын баарлыгы, коркактык угумдарынын баарлыгы жаңагы эң негизги кайнар баштап билимде жаткандыгын айтып отур. Данышман сону көрсөтүп отур. Сондуктан биз типтен анын бир жери де бар го.
Абайдын жагы бир кара сөзүндө айтат го, акыл кайрат жүрүгү шүүгү билимге жүгүндүрөт. Мында да бир үлкөн сыр бар. Билимге жүгүндүрүп отургандагы асында. Сондуктан биз бүгүнкү казактын шыны керек мына мемлекеттин бир пареси бар, бир ана шенеуң ысталды, мына шенеуң ысталды деп айтып, паре менен ысталды деп жатабыз го. Сол паренин барлыгынын негизги мааниң генезисине карап отурсаң, анау болустарга сол жаңа аузда тыгындап дейди го, жаңа болус болуп мынакей деп тур го. Жүйеде коматта жол калмады элге тыгындап. Солардын баары сол калып кеткен го, сол психология, сол психология алып күнүн жалгасып келе жатыр. Биз өзгөрөтүн арин убакытка келдик го деп эсептейбиз. Сондуктан абай шыны керек казактын ол улуттук Гиппократ болуп кала берет, себеби биздин жанымыздагы эң бир алсыз тустардын баарлыгын диагнозун дал коюп отургандыгы менен деп бул абай, сондук абайдын сөзүнүн актуалдуу болотундугу да, өмүрчөң болотундугу да сол. Энди биз абай рухунан канча алыстасак, ол сончалыкты мунартып көрүнө берет дейдим Миржакып Дулатов. Биз осу үчүнчү кара сөздүн келдик шама менен аягына. Хурметтүү көрөрмөн кауым, кеткен қателіктер болса, жетпеген жерлер болса ғапу дейміз әрине. Ендігі келесі қара сөз, ол төртінші қара сөз. Бізді көріңіздер, пікір жазыңыздар, тыңдап отырыңыздар. Ең бастысы амандықта жолыққанша есен сау болыңыздар. Арман бауырым мұнда келіп, абайдың алдында бәріміз қарыздармыз ғой. Абай туралы айтуға әрбір қазақ қақылы деп мен есептеймін. Әрине абайтанудың жөні басқа. Сондықтан бүгін келіп, емен жарқын пікіріңді айтқаным үшін өзіңе азаматтық алғысымды білдіремін. Рахмет. Өзіңізге де рахмет. Құрметті көрермен, егер осы Абайдың үшінші қара сөзін оқу арқылы адамға не керек екенін, осы бір мінездердің, міндердің себебі қайда екенін түсіндіре алсақ, бүгінгі бағдарламаның мақсатына жеткен деп ойлаймын. Сау болыңыздар.